Ал Қазақстанда 4000-нан астам дәрігер, 8,5 мың мейірбике мен санитарлық қызметкерлер жетіспейді. Оның ішінде инфекционист, эпидемиолог, анестезиолог, реаниматолог сияқты індетпен күрес кезінде ауадай қажет мамандардың тапшылығы өте жоғары екен. Дегенмен денсаулық саласына жауапты лауазымды тұлғалар коронавирустың екінші толқыны келе қалса, дәрігерлер жеткілікті болады деп отыр. Коронавирус өршіген шілдеде елде 5200 дәрігер тапшы екені айтылған болатын. Содан бері қарай медициналық оқу орындарының түлектерін тартып, басқа мамандыққа қайта даярлау арқылы бұл көрсеткіш азда болса жақсарып келеді екен. Жалпы Қазақстан бойынша 4122 штаттық кестеге сәйкес медициналық қызметкерлер жетіспейді. Оның 58% қалада, және де 42% негізінен ауылды өңірлерде. Тапшы деген 4122 дәрігердің ішінде жансақтау бөліміне қажетті 393 анестезиолог, реаниматолог бар, 121 инфекционист, 102 эпидемиолог және ПТР тестілеудің қорытындысын шығаратын 226 лаборант дәрігер жетіспейді екен. Әсіресе Қостанай, Ақмола, Атырау, Жамбыл облыстарында тапшылық жоғары. Соған қарамастан жауапты тұлғалар індет өршіген кезде дәрігер жетіспеушілігі болмайды деп отыр. В случае возникновения второй коронавирустың екінші толқыны кезінде медициналық қызметкерлердің тапшылығы болмайды, өйткені қазірден дайындық жүріп жатыр. Атап айтқанда, республикалық бюджеттік бағдарлама аясында мамандарды дайындау, жас мамандарды даярлықтан өткізу, қажет болған жағдайда жеке медициналық ұйымдардың қызметкерлерін жұмылдырамыз. Жалпы соңғы 3 жылда 3,5 мың дәрігер шетел асып кетіпті. Мамандар кадрлардың кетуіне әлеуметтік кепілдіктің болмауы, құқықтарының қорғалу деңгейінің төмендігі сияқты бірнеше фактор себеп болды дейді. Үкімет өкілдері бұл мәселені шешудің бір жолы ретінде дәрігерлердің орташа жалақысын 550 мың теңгеге дейін жеткізбекші. Биыл немесе келер жылы емес, 2025 жылы. Бақытнұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр Сұлтан.